Facebook'та және Instagram'да нақты аудиторияға қалай жарнама жасау керектігі жөнінде тағы да екінші кеңес. Ендеше сіз нақты өзіңізден сатып алатын қызығушылығы бар нақты аудиторияға жарнаманы көрсету үшін сіз ең бірінші сол аудиторияны жинау керексіз. Яғни сол аудиторияның базасын жинау керексіз. Оны қалай жинайды? Жарнаманың осындай бір түрі бар, квиз деген. Квиз ол тест. Яғни сіздің жарнамаңыз жіберетін боласыз. Яғни мысалға сұлулық салоны болсын. Сұлулық салонына қатысты мен мысалға осы кеше ғана бір жарнаманы жіберген болатынмын. Яғни қасты бояу жөнінде мастер-класс өткізгелі жатыр. И соған байланысты мен қасты дұрыс бояу білесіз бе? 3 сұраққа жауап беріп, тегін курсқа жазылыңыз деген сияқты баннер жіберген болатынмын. Және де астында ссылка болады, кнопка подробнее деген. Соны басқан соң олар квиз сайтқа өтеді, мен жасап қойған. Және де сол жерден 3 сұраққа жауап беру арқылы жауабын көру үшін соңынан өзінің аты жөні мен телефон номерін қалдырады. Түсінікті ғой? Яғни жауабын көру үшін адам телефоны мен аты жөнін қалдырады. Және де соны қалдырғаннан кейін жауабы деген кнопканы басқанда жауабы шығады. Немесе жауабы сіздің телефон номеріңізге SMS болып, немесе WhatsApp-қа, немесе электронный адреске жіберсеңіз болады. Әртүрлі өзіңізге байланысты жарнаманы қосатын боласыз. Және де осы арқылы бізге қызығушылық танытқан, қасқа қызығушылық танытқан нақты аудитория жиналады. Кейін сол аудиторияның базасын жинап, соларға Facebook, Instagram арқылы нақты курстың жарнамасын көрсететін боламыз. Сол арқылы біздер үлкен аудиториядан нақты өзімізге курсқа жазылатын, яғни қызығушылығы бар нақты кішкентай аудиторияны таңдап алдық. Және де бұл жерде ақылы курсқа жазылатын, немесе салонға келетін, курсты өтетін адамдардың 70-80% нақты жазылуы анық. Өйткені мынандай аудиториядан біздер нақты осындай аудиторияны жинап алдық, ал сол аудиториядан біздер нақты курсқа жазылатын адамдарды іріктеп, солардан жинайтын боламыз. Бұл квиз деген жарнаманың түрі. Оны қалай жасау керек? Енді соған сұрақ көбінде қалай жасаймын, оны немен жасауға болады деген сияқты. Марк Квиз деген интернеттен іздесеңіз болады. Сізге тегін платформа береді. Бір аптаға болу керек, бір аптаға сізге тегін жасауға мүмкіндік береді. Яғни сіз сол арқылы өзіңіздің жарнамаңызды көрсетіп, сұрақтарды қойып, нақты сосын сол адамдардың, тест тапсырған адамдардың номерлері мен аты жөнін жинайсыз. Кейін ол бір аптадан кейін жаңа ақылы түрде болады. Немесе программистерге айтып, сізге жаңағы квиз сайт жасасаңыз да әбден болады. Және де сізге айтар тағы да бір жаңалығым, ол квиздің тегін түрі, мысалға платформа LP деген шаблон бар, сайт жасайтын шаблон. Сол жерден де жасауға болады. Мысалға осы квиздің қандай артықшылығы бар десек, жаңағы айтқаннан бөлек қаншалықты тесті өтуі мүмкін деген. Мысалға мен кеше түнде қосқандан бүгін түскі обедке дейін, 12-ге дейін 10 сағаттың ішінде 93 заявка қалдырды. 93 заявка тест орындады. Яғни 93 адамның уже қызығушылығы бар. Осындай нақты деректерден өзіңіз тағы да тестлеп жасап көрсеңіз болады. Егер осындай тақырыптағы видеолар ұнайтын болса, онда астына комментарийға өзіңіздің тағы да сұрақтарыңызды жазып, лайк басыңыздар. Каналға жазылып қойыңыздар, алда талай видео шығатын болады. Күтіңіздер.